Сәлметсіздер ме? Мен Батырбаев Азаматтың жолдасы болам. Біздің 5 баламыз бар. Азаматты 10 күні, 10-шы қаңтар күні сағат 9-да собыр келіп, бір 15 шақты адам келіп алып кеткен болатын. Содан кейін ертеңінде Азамат ауруханаға түседі. Ауруханаға ауру жағдайда түседі. Ауыр жағдайға түсіп, сол күн түнде маған хабар келеді дәрігерлерден. Осылай ауруханаға түсті деген. Енді ол кісі 10 күн ауруханадан жатып шыққаннан кейін қайтадан бұл кісіні Азаматты неге алып кетеді. ДВД-ға алып кетті, шақырып, алдап шақырып алады ғой. Шақырып алады да алдап содан жауып тастады Азаматты. Одан кейін 5 күн СИЗО-да жатқаннан кейін белгісіз бір себептермен Азамат қайтадан ауруханаға түседі да. Енді ауруханадан СИЗО-ға ауыстырды. Енді Азаматқа қатты ұрып соғып тастаған, өтікпен күйдірген, тырнағын астына ине тыққан, аяғын бәрі жерінде, сау жері жоқ денесінде. Азаматты босатуларыңызды сұраймыз. Азаматтың туған жылы 84-ші жылғы 9-шы сентябрьда туылған. Қапал ауылында туып өскен, Қапал ауылында тұрып жатыр. Азаматты 272-ші статьяның 2-ші тармағымен жауып тастады. Сондай кінә тағып жатыр, бірақ Азамат ешқандай кінәлі емес. Азамат 5-ші күні мирный митинг деп шыққан болатын. Халқым үшін, елім үшін деп кеткен болатын. Бірақ та Азаматтың соны құлатты деп айыптап жатыр. Ол ондай ешқандай қатысы жоқ оған. Ешқандай дәлел жоқ. Бүткіл халық қолдап жатыр. Рахмет халқыма.